Шахтинск қаласындағы жылу электр орталығы күзгі қысқы кезеңдерге қарқынды түрде дайындық шарасын жүргізіп жатыр. Оның жұмыстарымен депутаттар да танысып шықты. Шахтинск теплоэнерго жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қазіргі уақытта 3 қазандық пен 2 турбогенераторға жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Осыған сәйкес 1-ші және 4-ші қазандықты жаңартуда. 42 айына дейін аяқталуы тиіс. Ал нөмір 3-ші қазандық алдағы жылу беру маусымына дейін қолданысқа берілуі тиіс. Ключевой момент то, что происходит замена турбин. Егер барлық жұмыстар уақытында аяқталмаса, 40 мыңға жуық қала тұрғыны ыстық сусыз және жылусыз қалуы мүмкін. Инженерлік желілердің тозуын азайту және тұрғын үй коммуналдық жұмыстарын қамтамасыз ету Аманат партиясының басым бағыттары. Депутаттар жылу электр орталығының жұмысына қатысты ерекше бақылауда ұстайтын болады. Халық қалаулары кәсіпорындағы тағы да басқа атқарылып жатқан жұмыстармен танысып шықты. Яғни кәсіпорында магистралдық және 90-дық құбырларды ауыстыру жұмыстары жүргізілуде. Жоспарланған 7 учаскенің 6-ауында жөндеу жұмыстары жүргізілген. Жалпы бүгінгі таңда Шахтинск қаласының жылу электр орталығында жөндеу жұмыстары 70%-ға орындалды. Қазіргі таңда айту бойынша бізге көрсеткен негіздерге қарап отыратын болсақ, жұмыс жақсы қарқынды жүріп жатыр. Жаңадан қойылған басшы өзінің жұмыстарын көрсетті. Енді оның барлығын іске асырылуын біз жыл қосылған кезде ғана көреміз. Жалпы подрядтық мекемелерге қарыздар жоқ екен, бұл өте маңызды. Бірақ осыдан 3 жылдан кейін жаңа тетіс салынатын жоспар бар, яғни сол жоспары орындалса, сонда ғана біз толыққанды қанағат бола аламыз. Депутаттар бұдан бөлек жылу электр орталығындағы қызметкерлермен кездесіп сұрақтарына жауап берді. Сонымен қатар бірқатар өзекті мәселелер талқыланды. Соның ішінде қоршаған ортаны ластау мәселесін шешу үшін көмірді табиғи газға ауыстыру мәселесі де қарастырылды. Атап айту керек, барлық жөндеу жұмыстары 2024-2025 жылдары жылу беру маусымы басталғанға дейін аяқталады. Әділ Кетайұлы, Нұрсұлтан Исаев, Нұржан Табриз, Сарыарқа арнасы.